Хей, барлықтарыңа сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Райын. Біз бүгін сұрақ жауап туралы айтатын боламыз. Сұрақ жауап, иә, сұрақ жауап. Алдыңғы күні салғанмын қысқа видео деп, бірақ ода комментарий ашылмайтын болып шықты. И одан кейін оған саналмайтын болып шықты. Короче, сұрақ жауапқа сосын ешқайсысын жазбапсыңдар. Ал осыған, осының комментарийсін толтырып жазып кетіңдер. Мысалға, нәсін жесін, нешеде, қаяқта тұрасың деген жақсы. Ал давай, осыны көп адам көреді деген ойдамын. Ал давай, сендерге сендім. И сосын барып, бұл видеоның комментарий жабылып қалса, басқа видеома да жазып кетсеңдер болады. 5 күннен кейін, не болмаса тез тез толып комментарийлер келіп қалса, ертең, не болмаса бір күннен кейін түсіруім әбден мүмкін. Ал келесі айтатыныма кеттік. И сосын барып, бізде актив дейтін жерге қарай потолок құлап кетті. Сол активті көтеру керек. Давайте, осыны көрдіңдер ма? Тіркеліңдер, өтініш, тіркеліңдер, тіркеліңдер, қанша айтамын. Жоқ, андай, мысалға, Серік KZ дейтіндер уже бір видео салады, уже 1000 подписчик жиналады. Ойлашы, сендерге сендім. Давайте.